жастар ғылыми зерттеу орталығы жүргізген өз сауалнамасының нәтижелерін жариялады айырмашылық көп емес екен орталықтың алдын ала есебі бойынша президенттің кезектен тыс сайлауы барысында қасым жомарт тоқаев ең көп дауыс жинады оған сайлаушылардың алпыс бүтін жүзден проценті дауыс берген сайлаушылардың 3 бүтін жүзден проценті жамбыл ахметбековке төрт жүз бүтін жүзден проценті дания еспаеваға он бүтін проценті әміржан қосановқа екі бүтін жүзден проценті бүтін жүзден алпыс үш проценті амангелді таспиқовқа бір бүтін жүзден тоқсан екі проценті дауыс берген жастар орталығының басшысының айтуынша экзит бүгін таңғы сағат жетіден кешкі жиырмаға дейін жүргізіліп онда сайлау учаскесінен шыққан әрбір бесінші сайлаушы сұралған жалпы республика бойынша сауалнамаға үш сайлау учаскесінде он екі мың сайлаушы қатысты